Мен бүгін өзімнің уәзірлеріме тағы бір сұрақ бердім. Олар мен аңнан қайтып оралғанымша менің сол сұрағымның дұрыс жауабын тауып қою керек. Уәзірлерім бұл сұрағымның жауабын таппай жаны қысылғасын сенен келіп жәрдем сұрауы мүмкін. Сен олардың ешқандай өтінішіне құлақ аспа, есіңде болсын. Сен оларға рақымың кеп сұрақтың дұрыс жауабын айтып қойсаң, онда осы сарайдан өзіңе керегіңді аласың да бұл жерден қараңды батырасың, деп шегелеп тапсырады. Ертеңіне астына желмен жарысқан жүйрік ат мініп, ұшқыр тазы ерткен патша тобы аңға аттанады. Патша тобы аңға аттанған бойдан уәзірлер басын тауға да, тасқа да ұрып жаңағы сұрақтың жауабын іздей бастайды. Күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айырылған уәзірлердің ішкен асы бойларына тарамайды. Айдың күні аманында дұрыс жауап табудан күдер үсіп, жазықсыз жазаға тартыламыз-ау деген ойдан уәзірлердің ішкені ірің, жегені желім болады. Көзі ашып жұмғанша патшаның аңнан келетін уақыты да болып қалады. Жаны мұрнының ұшына келген уәзірлер тайлы тұяға қалмай патшаның әйеліне келіп өлердегі сөзін айтып жалынады. Оны естігенде патшаның әйелі екі оттың ортасында қалады. Бұлай тартсаң арба сынады, бұлай тартсаң өгіз өледі. Енді не істеу керек? Уәзірлерге жаны ашқан патшаның әйелі өтірік пен шынның ортасындағы мақтың тіл екенін айтуға мәжбүр болады. Патша аңнан қайтып келгесін уәзірлер берілген сұрақтың жауабы тіл екенін айтады. Соңғыла патша ол сұрақтың жауабын уәзірлердің өзі таппағанын іші сезеді де: сендердің бұл сұрақтың жауабын өздерің таба алмайтындарың маған 5 саусақтай белгілі. Бұл сұрақтың дұрыс жауабын кім айтқанын айттыңдар. Маған шындарыңды айтпасаңдар, барлығыңды дарға суға әмір етемін деп қорқытып уәзірлердің екі аяғын бір етікке тығады. Қорыққаннан жігерлері құм болған уәзірлер патшаға шындықты айтуға мәжбүр болады. Ашуға булыққан патша әйелін шақырып алады да: сен менің айтқаныма құлақ аспай сау басыңа сақина сатып алдың ғой. Енді патшаның екі сөйлегені өлгені. Сен осы сарайдан өзіңе керегіңді ал да тезірек бұл жерден қараңды батыр дейді, түсін суытып. Патшаның аузынан шыққан мынадай сөздерден салысуға кеткен ақылды әйел үйіне келіп түрлі тағамдар жасап, базардан шараптың неше атасын алдыртып, алғасын күйеуіне келіп: ал патшам, сізден менің бір өтінішім. Екеуміз соңғы рет дастархан басында бірге отырып тамақтанайықшы, деп патшаны майлы шектей айналдырады. Сүйікті әйелінің соңғы өтінішін жерге тастай алмаған патша оның айтқанына көне кетеді. Дастархан басындағы түрлі тағамдардан дәм татқан патша әйелінің өз қолымен ұсынған шарабынан да бас тартпайды. Ішкен шарабы шамадан тыс көбейіп кеткесін патша мас боп қалады. Қолайлы сәтті құр жібермейтін ақылды әйел сарай қызметкерлеріне әмір беріп ат арба алдыртады. Арбаға жайлы төсек салдыртқан әйел мас патшаны арбаға жатқызып қаладан шығып кетеді. Бір кезде мастығынан айыққан патша көзін ашып өзінің қаладан алыс жерде арбаның үстінде жатқанын байқайды. Патшаның көзін ашқанын сезген ақылды әйел: тақсыр, сіз маған уәзірлерге берілген сұрақтың шешуін айтып қойсаң, сарайдан өзіңе керегіңді алып шығып кетесің деген едіңіз. Мен сіздің сол сөзіңіз бойынша сарайдан өзіме керегін ғана алып қаладан шығып кеттім дейді. Патша болса өзінің ақылды әйелінің мынадай тапқырлығына шын көңілден риза болып, екеуі шаһарға қайтып барып, бақытты өмір сүрген екен дейді.